Медицина қызметкерлері күніне орай ақ халатты абзал жандардың басын қосқан мерекелік шара ұйымдастырылды. Өз ісінің шеберлеріне қала әкімі атынан алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Сондай-ақ еліміздің денсаулық сақтау министрлігі ширек ғасырға жуық уақыт бойы медицина саласында адал қызмет атқарып жүргендерді алғаш рет еңбек ардагері медальмен марапаттады. Төсбелгіні таққандардың бірі Қазақ СССР-нің соңғы денсаулық сақтау министрі Талапқали Ешмұхамбетов. Ол еңбек жолын 50 жыл бұрын хирург-дәрігер болып бастаған. Талай адамның өмірін аман алып қалып, ажалмен арпалысқан зейнеткер бүгінде жас мамандарға көрген білгенін үйретуден жалығар емес. Бұл енді жаңадан бұл өзі марапат. Бұл жеті адамның мына біздің денсаулық саласына қосқан үлесі деп санаймын. Бірақ көбі былай деп ойлайды. Ардагер ондай медаль алса, шамам бітті, маған рахмет айтты, болды енді мен жатам дейді. Мен оны басқаша ойлаймын. Бұл медаль деген маған стимул ретінде жаңа табыстарға кісілерді ұйымдастырып, бағанағы ата-бабаларымыздың сөзін біздің қолдауымыз керек. Шарада Алматы қаласы денсаулық сақтау саласының биылғы жетістіктері де сөз болды. Атап айтсам, осы жылы бала өлімі 71%-ға азайған, туберкулез ауруының таралуы 5,8%-ға кеміген. Сондай-ақ оқыс оқиғалар салдарынан жарақат алғандардың өлімі 9%-ға азайған. Мерекелік жиынға еліміздің эстрада жұлдыздары да қатысып, медицина саласының майталмандарын құттықтады. Айта кету керек, дәстүр бойынша дәрігерлер үздік менеджер, денсаулық сақтау саласының ұйымдастырушысы, үздік дәрігер, үздік акушерлік қызмет маманы сынды номинациялар бойынша марапатталды.